Сәлеметсіздер ме! Математика пәні, үшінші сынып, 169, 170-ші сабақтар. Өзіңді тексер. Оқу мақсаты: есептерді шығаруда бір заттың массасы, саны, жалпы масса, бір затқа жіберілген шығын, заттардың саны, жалпы шығын, ұзындығы, ені, ауданы ұғымдарының өзара тәуелділігін пайдалану, уақыт, секунд, минут, сағат, тәулік, ғасыр бірліктерін олардың арақатысына сүйеніп түрлендіру. Сабақ мақсаты: мен өзімнің жетістіктерімді тексеремін. Оқулықпен жұмыс. Білу: мен уақыт өлшем бірліктерін білемін. Көрсетілген өлшем бірліктеріне өрнекте 6 сағат 5 минут, 365 минут, 240 минут, 4 сағат 2 минут 45 секунд, 165 секунд, 4 ғасыр 90 жыл, 490 жыл, 4 тәулік 18 сағат, 114 сағатқа тең, 16 жыл 11 ай, 203 айға тең екен. Қолдану: саяхатшылар 3 сағат жаяу жүрді, содан кейін демалу үшін 50 минут аялдады. Олар тағы 7 сағат жүрді. Саяхатшылар барлығы қанша уақыт жолда болды? Жаяу жүрді 3 сағат, аялдады 50 минут, тағы жүрді 7 сағат. Барлығы қанша уақыт жолда болды? Ол үшін 3 сағатқа 50 минутты және 7 сағатты қосамыз. Барлығы 10 сағат 50 минут. Жауабы: саяхатшылар барлығы 10 сағат 50 минут жолда болды. Талдау: саяхаттардағы уақытты анықта. Саяхаттар 1 сағат 7 минут 20 секундтан кейін қандай уақытты көрсетеді? 14 сағат 00 минут 40 секундты, 02 сағат 0 минут 42 секундты, 08 сағат 15 минут 50 секундты, 20 сағат 15 минут 50 секундты, 9 сағат 40 минут 30 секундты, 21 сағат 40 минут 30 секундты. 14 сағат 0 минут 42 секунд қосамыз 1 сағат 7 минут 20 секундты тең 15 сағат 7 минут 62 секунд. Ол тең болады 15 сағат 8 минут 2 секундқа. 08 сағат 15 минут 50 секунд қосу 1 сағат 7 минут 20 секунд тең 9 сағат 22 минут 70 секунд. 9 сағат 23 минут 10 секундқа тең екен. 9 сағат 40 минут 30 секунд қосу 1 сағат 7 минут 20 секунд тең 10 сағат 47 минут 50 секундқа тең екен. Жинақтау: есепте 7 тәулік 19 сағаттан 4 тәулік 10 сағатты азайтқанда, 3 тәулік 9 сағат, 72 сағат қосу 9 сағат тең 81 сағатқа тең екен. 5 сағат 25 минуттан азайтамыз 2 сағат 50 минутты, тең 325 минут. Одан 170 минутты азайтқанда, 155 минутқа тең. 3 минут 20 секундты бөлеміз 5-ке, 200 секунд бөлінген 5 тең 40 секунд. 3 ғасыр 15 жыл қосу 4 ғасыр 80 жыл тең 315 жыл қосу 480 жыл, 795 жыл. 130 секунд көбейту 3 тең 390 секунд, 6 минут 30 секундқа тең екен. 360 жыл қосу 450 жыл, 810 жыл тең 8 ғасыр 10 жылға. Бағалау: тура теңдіктер мен теңсіздіктерді тауып жаз. Уақыт өлшем бірлігін бір шамадан екіншісіне қалай өрнектеуді білемін және қатесін түзете аламын. Яғни бұл жерде қате өрнектер берілген екен, сол қате өрнектерді түзетуіміз қажет. 2 тәулік, 2 тәулік, 2 тәулік екеуі тең болады. 2 тәулік 5 сағат, 2 тәулік 1 сағат. 90 секунд, 80 секунд. 1 минут 20 секундымыз 80 секундқа тең екен. 4 минут 50 секунд, 290 секунд, 450 секунд 24 сағатқа тең. 26 сағат бір тәулік, бір тәулік 24 сағатқа тең. 26 сағат 100 үлкен екен. 2 сағат 120 минут 110 минуттан артық. Міне, балалар, қалғанында өздеріңіз осындай етіп қарап аласыздар. Яғни дұрыстарын төменге жазып қойдым. 26 сағат бір тәулік, бір тәуліктен 26 сағат артық, 2 сағат 110 минуттан артық, 80 секунд 1 минут 20 секунд екеуі тең, 130 секунд 2 минут 20 секунд артық екен. Міне, балалар, сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар, балалар.